Белгілі әнші Сиви Махмуди Шымкентте жол апатына түсті. Өнер иесі әлеуметтік желідегі парақшасына қан жоса болған суретін жүктеді. Алдыңғы күні Шымкентте жол апатына түсіп, тағы да мұрнымды сындырдым. Бір жарым ай бұрын ғана мұрныма ота жасатып едім. Қара терге түстім. Жолда абай болыңыздар. Қауіпсіздік белдігінде тақпай, көліктің алдында отырғанмын. Менің қателігім. Сұмдық жағдай болды, бірақ шүкір өтті, кетті деп жазды Сиви Махмуди. Әнші өзіне алаңдап жатқан тыңдармандарына алғыс білдіріп, жағдайының оңалып қалғанын айтты. Алаңдап жатқан жандарға рахмет. 10 күндей тағы да гипспен жүруге тура келеді. Қазір жағдайым жақсы. Бәле деген аяқ асты екен дейді өнер иесі.